Түркістан облысының мешіттерінде жамағат намазы оқыла бастады. Алайда көпшілік арақашықтықты сақтау тиіс. Мешіттің іші 30%-ға ғана толтырылады. Ал қалған адамдар мешіт сыртында құлшылық жасайды. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметінде Түркістан облысының бас имамы Мұсабек Ақтамберді мәлімдеді. Айта кетейік, өңірдегі мешіттер жалпы көпшілікке екі кезеңмен ашылады. Алдымен аудан, қала, ауылдық округтердегі жамағат көп жиналатын құлшылық жасау орындары ашылады. Кейін барлық ауыл аймақтың ғибадат үйлері іске қосылатын болады. Қаладағы ең басты деген талапқа сай ірі басты мешіттерді ұсынып отырмыз. Және де бұл жердегі бір-біріне жақын мешіттерден сәл арақашықтары алыстау болған мешіттерді арасынан іріктеп, соның ішіндегі келушінің уақытын үнемдеп, ыңғайлы жамағаттың ыңғайлы тараптарын ойластырып, осы жерде біраз мешіттерге біз рұқсат бердік.